Алматы облысындағы Жапек Батыр ауылында өртенген үйден 3 адамның мәйіті табылды. Бір отбасының 3 бірдей мүшесі тілсіз жаудың кесірінен емес, әдейі өлтірілуі мүмкін. Себебі денесінде көптеген жарақат іздері бар екен. Ал бұл іске күдікті ретінде әйелмен бірге тұрған ер азамат іздестірілуде. Тілсіз жау қай уақытта болды, көршілері не дейді? Сюжеттен көрейік. Түнгі уақытта ойнаған өрт сөндіру көліктерінің дабыл дыбысы тыныш жатқан береке саяжайы тұрғындарының үрейін ұшырған. Сағат 22:30 шамасында ауылдағы 6-шы линия көшесінде орналасқан бір баспана тұсастай жана бастапты. Абайсызда тілсіз жау бүкіл көшені шарпып кетуі мүмкін деп көршілер де көмекке ұмтыла жүгірген. 100 шаршы метрден астам аумаққа таралған өртті төтеншеліктер 1 сағаттан астам уақыттың ішінде сөндірген. Қызыл жалын шарпыған баспананың ішінен 42 жастағы әйел мен 2 баланың мәйітін алып шыққан тексеріс кезінде олардың айуандықпен өлтірілгені анықталыпты. Ал көршілері қаскөйдің есіктерді жауып терезеден шығып кеткенін айтып отыр. Есік жабық дейді, терезеден түсіп, жаңағы не іші түтін дейді, жаңағы сонымен пожарниктер терезеден түсіп есік ташып, ана әйелді шығарып. Өлтіреді де сонан кейін өртеп кетті ғой. Газды ашты дағы, сіріңке қойып, пока ол өнгенше ол кетті ғой. Бұл үйге отбасы көктем мезгілінің басында қоныстанған. Баспананы жалға алып күнелтіп келген. Оқиғадан кейін бірден тәртіп сақшылары 42 жастағы әйелмен бірге тұрған ер адамды күдікті ретінде танып, оған іздеу жариялаған. Әзірге азамат құрықталған жоқ. Көршілері оның арам суға жақын болғанын алға тартты. Қазіргі уақытта тәртіп сақшылары тергеу шараларын бастады. Аталған факті Қылмыстық кодекстің 99-шы бабы бойынша тіркелді. Қазіргі уақытта күдіктіні анықтау және оны ұстау бойынша жедел іздестіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Облыстық полиция бөлімшелері мен көршілес облыстардағы жол полициясына бағыт-бағдар жолданды. Ал білім ордасының қызметкерлері болса, 2 баланың да 36-шы мектепте оқығанын хабарлады. Үлкен қызы 8-ші сыныпта, ал кіші 3-ші сыныпта білім алған. 12-ші қыркүйек күні анасы хабарласып, 2 баласының да ауырып қалғанына байланысты сабаққа келмейтінін айтқан. Бірақ бүгін таңертең өзімізде сұмдық жаңалықты естіп, абдырап қалдық дейді мектеп директоры. Ата-анасы жауапкершілігі өте жоғары, и оның жоғары болғандықтан ата-аналар комитетінің төрайымы болып тағайындалған. Былайша гражданский брак дейді ма, сожитель деп айтып жатыр ғой, оның болғанын мен білмедік. И бұл туралы сынып жетекші де жекелей жаз кезінде, жеке как әйел азамат ретінде сұраған екен. Ол айтқан сынып жетекшіге, жоқ, ондай болса өзім ақ айтам, маған менде ондай, пока ондай жағдай жоқ деп айтқан. Ауыр қаза ауылдастар мен марқұмның сыныптас достарының қабырғасын қайыстырып отыр. Олар қылмыскерді ертерек анықтап, тиісті жазасын алуын талап етеді. Бір отбасының шаңырағын шайқалтқан қаскөйдің кім екені тергеуден кейін белгілі болмақ. Бауыржан Жақсымбет, Думан Сүлеймен, Информбюро.